бақытты отбасы дегенде көпшілігіміздің көз алдымызға қайрат әке, мейірімді ана, жадыраған балалар келеді. Шынында да солай. Отбасының бақыты үшін көп нәрсенің қажеті жоқ. Жанұя мүшелерінің сыйластығы, махаббаты, бір-біріне деген құрметі мен сүйіспеншілігі болса жетіп жатыр. Менің отбасым ең бақытты жанұя деп ойлаймын. Қасымда қорған болар әкешім, әлемдегі ең мейірімді жан анашым бар. Кез келген уақытта қысылмай көмек сұрай алатын, мен дегенде жаны бөлек бауырларымның ортасындамын. Таңертең анамыз бетімізден сүйіп оятады. Ал әкем үйіміздің тірегі. Біздің сапалы білім алуымыз үшін көлігіміздің көк, қарнымыздың тоқ болу үшін аянбай еңбек етіп жүрген жан. Әкеммен кейде бірге ойнаймыз, сабағымызға да көмектеседі. Үнемі бар білгенін айтып, ақыл кеңесін аяған емес. Ал бауырларымен сабақ орындаймыз, ойнаймыз, күйде үйреншісіп қолатымыз да бар. Сонда да оларды қатты жақсы көремін. Бәріміз бір дастархан басында жиналып шырқырап әңгімелескенде ерекше бір тәтті сезімге бөленемін. Ең қымбат сәттер екен жан жүрегіммен сезінемін. Ал демалыс күндері уақытымызды бірге қызықты етіп өткізуге тырысамыз. Табиғатқа шығамыз, не болмаса киноға барамыз. Үйде болғанның өзінде неше түрлі ойындар ойнап, анамның дәмді-дәмді тамақтарын жейміз. Әке-шешем әрдайым бізді жақсылыққа, ешкімнің алашыбын аттамауға, адалдық пен мейірбандылыққа, жанашырлыққа тәрбиелеп қана қоймай, өздері де үлгі бола біледі. Мен де өз кезегімде жақсы адам болуға тырысып келемін. Ата-анамның үмітін ақтау өмірдегі ең үлкен арманым. Глобус деген гүл, әртүрлі түсті. Әртүрлі түсінен алдым. Әдемі бұл, үлкен бұл өседі бұл, гүлдейді. Есігіміздің алды әдемі бұл.